Жахан жаңалықтары. Индонезияның Сурабая қаласында сарапшылар AirAsia әуе компаниясы ұшағының апатқа ұшырауынан қаза тапқан 9 адамның жеке басын анықтады. Осыған дейін барлық 16 мәйіт табылған. Бұдан басқа теңізге құлаған ұшақ кабинасының сынықтары бүгін таңертең Панкланбун қаласындағы іздеу-құтқару операциясының негізгі базасына жеткізілді. Сонымен қатар Индонезияның ұлттық метеорология, климатология және геофизика басқармасы ұсынған картадағы мәліметтер бойынша Ява теңізінің ұшақ сынақтары мен мәйіттер табылған бөлігінен толқынның биіктігі 4 метрге жеткен анықталды. Жалпы құтқару операциясына 29 кеме, 4 тікұшақ пен 17 ұшақ қатысуда. Ал қара жәшік әлі табылған жоқ.